осы жылдың соңында жүкті әйелдер мен балаларға екпе салынуы мүмкін бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының қазақстандағы елдік кеңсесінің аға кеңесшісі омар Салех журналистерге берген сұхбатында мәлім етті облысқа денсаулық сақтау басқармасының шақыруымен келген мамандар жергілікті дәрігерлерге шеберлік сағаттарын өткізіп тәжірибе алмасатын болады тұрғын жортабайдың материалында келген мамандар бірнеше бағыт бойынша дәріс береді олардың қатарында халыққа үгіт насихатты дұрыс жүргізу пцр сауалнамаға шешім шығаруда нақтылықты көрсету тәсілдері бар лабораторияда екпенің сақталуы турасында да сөз қозғалады қонақтар әлемдегі коронавирусқа қарсы соңғы ем шараны таныстырып өңірдегі ауруханалар мен емханаларды аралайды онда медицина қызметкерлеріне екпенің маңызы туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізбек а сегодня команда странового офиса воз приехала бүгін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының қазақстандағы елдік кеңсесінен атырауға мамандар келді біздің келудегі мақсатымыз осы аймақта covid 19 тоғызбен күресуде жұмыс жасап жатқан медицина қызметкерлеріне көмек көрсету вирусқа қарсы күрестеәлем дегі соңғы қолданылып жатқан шараларды таныстыру біздің командамыз бірнеше бағытта жұмыс жасайды бірінші екпенің жүргізілуі лабораториялық талдамалар жөнінде аурудың белгілерін анықтау тұрғысында шеберлік сағаттарын жүргіземіз әлсіз топтар оның ішінде алпышы жастан асқан адамдарға вирустың қауіптілігі жоғары бүгінде елде екпалу мәселесі толғандырып отыр заманауи қызметкер практика мен теория тұрғысынан сауатты болуы тиіс халық жергілікті дәрігерлерге сенімен қарауы керек өңірге келген аға кеңесші омар салех дәрігерлермен кездесуінде осылай деді We, we came here after the kind of... біз денсаулық сақтау басқармасының шақыруымен келдік денсаулық сақтау жүйесіндегі алғы шептегі дәргелерге ақпаратпен бөлісіп вакцина жайлы емдеу жолдары турасында соңғы мәліметтермен бөлісуге келдік елімізге келетін Файзер екпесі жүкті елдерге жүктілігі үш асқан соң салынады ал балалар 12 мен 18 жас аралығында болуы керек бірақ бұл әлі тек жоспарланған нұсқа екпенің қазақстанда салынып басталуы жыл соңына қарай шешілуі мүмкін әзірге жан жақты тексеріс жүргізілуде торғын жортабай артур ботпанов жаңалық қызметі